Мына қазақтар айтады ғой, біздер шоқынып орыс болып кете жаздадық деп. Неге олай айтады? Себебі орыстар енді христиан ғой. Біз шоқынсақ, христиан болсақ, біз тез орыстанып кетеміз дейді да. Ондай болатын болса, бұл жерде енді бұл орыстардың діні емес қой, бірақ орыстар сол христиан дінін ұстанады. Біздер де христиан дінін ұстансақ, демек орысқа тез сіңіп кетеміз деп айтады ғой. Егер олай болатын болса, ислам дінін ұстансақ, енді біз тікелей арабтардың дінін ұстанып тұрмыз ғой. Демек біз де арабтанып кетеміз деген сөз да. Бұлардың айтуы бойынша. Шынымен солай болып тұр ғой. Орыстардың дінін ұстансақ, біз орыстанып кетеміз. Шоқынып орыстанып кетіп жатқандар бар дейді. Оны бәрі белгілі. Ол біледі. Шынымен де солай да ол. Енді ислам дінін ұстанып, мәдениеті соған жақын болып, кәдімгі арабтанып кетіп жатқандар да бар да. Сондай арабтанып кеткен халықтар бар. Мына Сирия, Египет дейміз мысалы. Көп қой енді. Көп елдер арабтанып кетті. Мысалы, қазіргі 22 мемлекеттің бәрі олар арабтар емес еді. Сол арабтардың дінін ұстанып, және көршілес отқасын, соның империясының қол астында болғасын, олар тез арабтанып кетті да. Біздердің де енді арамызда орыстар бар ғой. Біз орыстармен бірге тұрамыз. Және орысқа бір жағынан бодандау болдық. Сондықтан да біз шоқынсақ, тез орыстанып кетеміз да. Өйткені біздің ішімізде ғой. Енді біз неге тез арабтанбай жатырмыз? Себебі біздің ішімізде арабтар жоқ қой. Біз арабтардан өте алыс тұрғандығымыздан бізге ол процесс жай жүреді да. Тез болмайды. Себебі біз арабтармен көрші емеспіз, ортада Персия мемлекеті бар, бірақ олар да енді почти арабтана бастаған елдер ғой. Жай жүреді да. Сондықтан да, бірақ түбі арабтанасың. Өйткені бір шеңбердің ішінде, енді бұл ислам деген бір шариғат шеңбері ғой. Сол шариғат шеңберімен бәрі бірдей өмір сүрсе, барлық дәстүр, мысалы біздегі ширк тек қана исламдағы ғана елермен өмір сүретін болсақ, арабтар да дәл солай өмір сүретін болса, онда біздің арабтардан қандай айырмашылық бар? Бірдей да. Демек арабпен сен бірдей боласың деген сөз.